Ел аумағында жарнамаланатын тауардың құнын тек теңгеде көрсету міндеттелмек. Бүгін мәжілісте тиісті заң жобасы қаралды. Егер бұл түзетулер қабылданса, отандық телеарналар мен радиолар өтеусіз негізде жарияланатын жарнамалардың 1% көлемінде әлеуметтік жарнама орналастыруы тиіс. Сондай-ақ депутаттар қарауына дене шынықтыру және спорт туралы заң жобасына қорытынды әзірлеу ұсынылды. Құжаттың негізгі мақсаты спорттың бұқаралық түрлерін дамыту мен спортшыларды тәрбиелеу жүйесін жетілдірудің құқықтық негізін қалыптастыру болып табылады. Бұдан бөлек халық қалаулылары мемлекеттік қызмет, салық салу және кедендік әкімшілендіру мен міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру туралы заң жобаларын қарайды.